Қыс. Абай Құнанбайұлы. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бір күн кеген оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе қар жауып мазаңды алды. Борандай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыда алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бұз қамалды. Ит жегенше Қондыбай қанай жесін, құр жібер мына антұрған кәрі шалды.